Өткен бөлімде Жансерік, Ареке, Амая, Диди және Нұрлан Қаламов жоғалып кеткен достарын іздеп қауіпті мектепке кіріп тұтқынға алынған ютуберлерді құтқарып шығады. Алайда бұл бәрінің соңы емес еді. Жауап іздеген Жансерік қауіпті аралға жалғыз өзі аттанады. Сол жерде бұрын жоғалып кеткен, тіпті өлді деп саналған бірнеше ютубердің әлі де тірі екені белгілі болды. Бірақ ең күтпеген сәтте қара маска киген жұмбақ адам маскасын шешіп, өзінің шын бейнесін көрсетеді. Енді бәрінің тағдырын шешетін соңғы шайқас басталмақ. Достар, бұл бірінші маусымның соңғы бөлімі, сондықтан видеоны міндетті түрде соңына дейін қарап, арнаға тіркеліп видеоға лайктарыңызды аямай басып кетіңіздер. Ал енді финалға кеттік. Қалайша бұл сіз? Иә, мен Майк Миллермін. Сонда осының бәрін ұйымдастырған сіз бе? Әрине мен. Сендер тіпті менің бар екенімді ұмытып кеттіңдер. Сонда сіз барлық ютуберлерді талдыртып, түсінікті. Сол кезде неге үшеуміз ғана ояндық? Ол жағын енді көрермендер айтсын. Айтқандай, көп сұрақ қойып кеттің. Күзетшілер тез мына баланы алды, ана ютубердің жанына байлап қойыңдар. Оу, бәсеке, қазір бара жатырмын. Мына баланы алып кету керек дейсіз бе? Жақсы, құп болады бәсеке. Қолыңды ақпа жай бол. Жүр алдыға түс. Давай, аяқ бас, атып тастай салам қазір. Давай. Тағы біреу ұсталды ма? Қашан құтқарады екен бізді? Осы ше арамызда тағы біреу жоқ секілді. Бақытжан қайда айтқандай? Шынымен де қайда? Жаңа сендер кеткеннен кейін арттарыңнан кетіп еді. Көрмедіңдер ма не? Жоқ. Ё-моё, онда ол да аралға кеткен ба? Көмектеспесем ішім бір жамандықты сезіп тұр. Шыдай тұрыңдар, ютуберлер. Бұл жақта сендерді ешкім білмейтін болады. Сіз досым жансыз ба? Иә, дәл өзімін. Базар жоқ, досым жанда бар екен ғой. Мәссаған, сонда сіздер қалай шыдадыңыздар мына жақта? Аштықта отырғанымызға 3 күн болды. Айтпаш, қарным ашып кетті ғой. Ана жақта көп күзетші бар сияқты, әрқайсысын талдырып тастауым керек. Бастысы сақ болу керек. Айтқанымдай, на всякий случай координатты полицияға жіберіп қояйын. Мына жақта сет жай болса да барып қалар. Джеги, бекер меніме ойнайсыңдар. Біз сізге не істеп қойып едік? Өздерің ойланыңдар. Бізді құтқаруға келеді деген үміттемін. Негізі мен едім құтқаруға келген, бірақ қиын екен. Ничо, ештеңе етпейді. Өткен зат өтті. Күлгім келеді. Бос деген қашан айлықты тез береді екен, кәдімгідей күттіріп қойды ғой. Мәссаған, тек айфон алып ана-мына движка жасап. Мәссаған. Кім ұрды мені? Ютубер Бақытжан барынша тыныш әрекет жасады. Егер де ол бір дауыс шығаратын болса, оны ұстап алуы мүмкін еді. Что там, родной, бека? Қалай аружан екен, жүріп нормально болып жатыр ма? Конечно, родной, ертең тойға келсе. От родной, жігіт жолдасып тұрмын ғой. Бақытжанның ойына керемет идея келіп, олардың назарын бір-бірлеп аударуды шешті. Мынау не дыбыс? Тексеріп қойшы бар. Қойшы, қорқам. Ой, қорқақ, қалай жүрсің күзетші болып? Жақсы, тексерші тез, бека. Қарай тұр қазір мына жаққа. Тексеріп қайтайын. Окей. Кім бол, ей? Ой, жай тауып екен ғой. Мәссаған. Білейін, қашан келеді екен? Звонда көрейін ба? Алло? Бір-екі. Естіліп тұр ма? Естіліп тұрған жоқсың оған. Ойбай, Рекс фас. Қуамей мынауын. Ой, мешок Рекс ұшып кетті. Түсемек, телефонды алып таба. Мәссаған. Жағдай қиын. Не да бұл анау? Білмеймін, бәсеке, мүмкін тексеріп қарармыз. Тексерші ол ана. Құп болады бәсеке, қазір тексеріп қараймын барлық Бізді жерді. құтқаруға келген секілді. Иә, мен де сезіп тұрмын. Асықпаңдар. По-любому құтқарылмайсыңдар. Көреміз ол жағын. Мына жақта ешқайсысы көрінбейді ғой. Киім кірлеп қалып төбелес. Мына әскери киім жақсы екен. Ей, біткен жерін осы. Өмірмен қоштаса бер. Келген достарыңның шаруасы бітті шамасы. Енді не істесек екен? Мен жеңдім. Сен жеңбедің.
Біз жеңдік. Қалайша? Сен оны қалай ата алдың? Жанс, тез кемеге отырыңдар. Жеке, қаша беріңдер бәрің. Мен қалам көмектесуге. Жақсы, қалғандарың отырыңдар кемеге. Жанс, отырмайсың ба? Жоқ, сен ютуберлерді құтқар. Мен мына жақта қаламын. Боспен шайқасам. Мен кете берейін ба онда? Иә, Тоқта, қайда асықтың? асықпа. Егер оларды жіберсең, менімен бірге бір жекпе-жек шығасың. Жарайды, қалағаның болсын. Сені күтеміз ал. Сәттілік Жанс. Джеги, отырдыңдар ма? Кеттік. Кім жеңіледі, сол осы аралда мәңгілік қалады. Ал, кім жеңсе, сол осы аралдан тірі шығып, бәрін басынан бастайды. Ал енді бастаймыз ба? Мәсіған. Мен әлсіз деп ойлап қалдың ба? Жаман емес. Орнымнан тұрайын. Балтаңмен естемексің. Мәсіған. Мәсіған. Хоп, қашып қалам. Мә. Әйтеуір құлаттым ғой. Енді не істей аласың? Орнынан тұрдың. Өй, бұл әділдік емес қой. Осымен бәрі бітті. Сен жеңілдің. Мен бәрін басынан бастаймын. Ал бұл пистолеттің ішіндегі соңғы оқ сенің өміріңді шешеді. Тез тапаншаңызды түсіріңіз, әйтпесе өзіңіз қоштасасыз өміріңізбен. Ананы бірінші ұстап алу керек, кісенді бір шықайсыз. Хоп, әйтеуір дегенде ұсталдың ау. Қап, әттеген ай, қайтадан жолың болды. Мәсіған, мына бала жаман қатты жарақат алған сияқты. Бұл баланы тез арада больницаға жеткізу керек. Бір айдан соң. Мәне күндегі бассейнге түсетіндей болып тұр, иә? Мә, сол күн ыстық болып кетті бар ғой. О, демалыста күн жанып тұрғанда бассейн тема кетеді екен. Бұл оқиға да өте қызық болды. Кәдімгідей қызық болды, кинодағыдай. Басқасы басқа, маған қорқынышты болмады. Қайта осындай оқиғалар маған қатты ұнайды. Я, әйтеуір дегенде жеңдік. Қалайсыңдар, Джеги? О, герой келді. Тек мен емес, сіздер де герой болдыңыздар. Мәссаған, осымен оқиға аяқталды ма? Бір апта бұрын мен дәл осы оқиғаларды бастан өткіземін десем, сенбес едің. Бір аптада барлығы өзгеріп кетті. Ютуберлер үшінші сынақты сәтті аяқтады. Төртінші сынақты бастаңдар. Бірақ біз қатты асығып кеткен жоқпыз ба, бос? Жоқ, асыққан жоқпыз. Барлығын босатыңдар дедім. Жарайды, көп болады. Ютуберлер,